Үкімет пен әкімдер жұмыс істеу тәсілін түбегейлі өзгертуге тиіс. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында осылай деп бірқатар мәселеге көңілі толмайтын жеткізді. Атап айтқанда салық саласы, инвестиция тарту ісі көтерілді. Президент бюрократияны тоқтатып, нақты нәтижеге көшуді талап етіп отыр. Үкіметтің кеңейтілген отырысындағы соңғы жаңалықтарды бізге әріптесім Бекзат Аманов айтып беруге дайын. Бекзат, сіз эфирдесіз, тағы қандай ақпаратпен бөлісе аласыз? Үкімет не істеу керек, президент нені талап етіп отыр? Рахмет, қуаныш. Иә, осыдан бірнеше минут бұрын ғана өздеріңізге үкіметтің кеңейтілген отырысы басталғанын жеткізген едім. Енді президент көтерген нақты міндеттерге көшсек, мемлекет басшысы алдымен бұрынғы үкіметтің жұмысын қорытындылап, Әлихан Смайыловқа алғыс айтқанын еске салды. Әрине, бұрынғы үкімет көп жұмыс атқарды, алайда әр салаға әлі де серпіліс керек, нақты іске көшу керек. Президент осылай деп үкімет пен әкімдер жұмыс жүйесін өзгерту керек деп. Себебі елдің экономикасында қарама-қайшы дүние көп, ал атқамінерлер бұрынғы жұмыс жүйесінің шекпенінен шыға алмай жүрген көрінеді. Нақты дегенде салық, бюджет мәселесі осы салаларға көбірек назар аударылды. Жалпы салық саласындағы реформаларға президенттің көңілі толмайды. Салықты жайдан жай көбейтуге болмайды деді. Мұның арты көлеңкелі экономиканың артып кетуіне әкеп соғуы мүмкін. Одан бөлек жалпы инвестиция тарту ісіне кеңінен тоқталды. Қазір әкімдер инвестиция тартып, кәсіпкерлердің арқасында әр салаға серпіліс берудің орнына бюджетке бюджетті бағып отырады деп, яғни әкімдер ескі әдіске барып бюджетке қарап отырады, соған байланып қалған дегенге саяды. Ал инвесторларға кедергі көп, яғни кез келген инвестор өзінің жобасын өңірлерде жүзеге асырғысы келеді, бірақ көптеген кедергінің кесірінен одан бас тартады, немесе өзінің жобаларын кейінге қалдырады. Жалпы әкімдердің ең басты міндеттерінің бірі осы инвестицияны тарту. Мұны президент те атап кетті. Жарты жылдан кейін осы мәселе бойынша әкімдердің есебі тыңдалады, талап қатаң болады. Үкімет те осы маңызды инфрақұрылымдық жобаларға инвестиция тарту ісін қайта қарау керек. Одан бөлек өңдеу өнеркәсібі, ауыл шаруашылығы және де су тапшылығы мәселесі көтерілді. Әсіресе су тапшылығы мәселесін айта кетсек, елімізде суармалы шаруашылықтардың 13% ғана суды үнемдеу құрылғыларын қолданады екен, ал қалған барлығы суды ысырап жатыр деуге толық негіз бар. Әсіресе Қызылорда мен Түркістан облысында жағдай күрделі. Осы екі өңірде құрғақшылық қаупі жоғары. Дегенмен екі аймақта да ешқандай деп айтуға болмас, бірақ жұмыс орындалып жатқан жұмысқа көңіл толмайды. Одан бөлек ұялы байланыс саласында да олқылық көп. Бұл салада да шектеуді азайтып, мемлекеттің үлесін барынша азайтуды тапсырды президент. Одан бөлек жылу электр станциялары сияқты инфрақұрылымдардың тариф мәселесі көтерілді. Қазірде отырыс жалғасып жатыр, әлі көптеген мәселе көтерілетіні анық. Одан бөлек айта кетейін, кәсіпкерлерді қолдау керектігін тағы бір еске салды. Жалпы Қасым Жомарт Тоқаев осы кәсіпкерлерге қолдау керек, кәсіпкерлермен мемлекеттің екеуі бірдей жұмыс істеу керек деген үнемі еске салып отырады. Бүгінгі отырыста да осы мәселе көтерілді, яғни кәсіпкерлерге ешқандай кедергі болмау керек. Әзірге мендегі ақпараттар легі осы. Қуаныш, Бекзат, ақпаратыңызға рахмет.